Балалар 6 сыныптың 2 тоқсандық тжб-сы. Бірінші есепте осы 4 варианттың біреуін таңдау керек. Яғни қайсысы шектеулі ондық бөлшек түрінде жазуға болады. Ол үшін мына барлығын баған түрінде бөліп көресіңдер. Бірінші 1-ді 3-ке бөлеміз. 1 3-ке бөлінбейді. 0-ден береміз. Оның ішінде 3 рет бар. Азайтсақ 1, мынау қайталана береді. Яғни бұл шексіз ондық период. Енді келесісін көрейік. 4-ті 25-ке бөліп. 4 25-ке бөлінбейді, 0 береміз. 40-тың ішінде 25 бір рет бар, азайтамыз 15. 0-ден берейік. 25-тің ішінде, 150-дің ішінде 25 неше рет бар. Мысалы 6-тан береді екенбіз, 6-тан берсек 6 5-ім 30, ойда 2 5, 2 6 12, ойдағымен 15. Жауабы 0 бүтін, яғни 4-ті 25-ке бөлсек 0 бүтін 100-ден 16 шығады екен. Шектеулі дегеніміз осы балалар. Арғарай бітіп, сан тоқтамай жалғасып кете бермейді. Мыналарда да тура сондай 3-тен 1 сияқты периодты шексіз болып кете береді. Келесі өрнекте А айнымалысын В айнымалысы арқылы өрнекте дейді. Яғни бітеміз. 5А азайту 2В бөлімінде 2 тең 6. Пропорция құрамыз. 5А азайту 2В тең 12 болады. Бізге айтты балалар А-ны В арқылы өрнекте дейді. Яғни А-ны табуымыз керек. 5А тең 12 қосу 2В. А-ны табатын болсақ, осы 12 қосу 2В-ны бөлеміз 5-ке. Есеп шықты. Бізге жақшаны ашу керек. Егер жақшаның алдында минус таңбасы тұрса, мына ішіндегі барлық санның таңбасы өзгереді. Яғни 4А еді, ол минус 4А болады. Минус 7В еді, плюс 7В болады. Келесі жақшада тура сондай минус тұр, яғни таңбалар өзгереді. Минус 2В плюс 3А. Және келесінде плюс деп тұрма, демек жақша ішіндегі таңба өзгермейді. Тура солай ашамыз. Минус 9А плюс 2В деп. А мен бұны жинаймыз. Минус 4А, 3А, 9А. Және қалған 7В, 2В, 2В. 2В жойылып кетті. Так, минус 4-ге плюс 3 қоссақ, минус 1, минус 9 бен минус 10А қосылған 7В екен. Келесі есепте осындай жағдай болғанда x пен y орнына мәндерін қою керек балалар. Не істейміз? 1-ден орнына қойып көрейік. Яғни 4-тен 1, жақша ішінде 5 көбейту. 2,5-тен 2-ні балалар 1-ден айналдырып алайық. 2-ге 5-ті көбейтсек 10, 2-ні қоссақ 12 бөлімінде 5. Азайту 16, минус 2-ден 1, 3 көбейту 6, азайту 8. Енді 5 пен 5 қысқарып кетеді. 12-ден 16-ны алсақ минус 4, 4-тен 1-ді көбейтеміз минус 4-ке. Қысқарады, мына жерде минус 1 қалады, балалар. Мына жерде 3-ке 6-ны көбейтсек 18, 8 алсақ 10. 2-мен қысқарғанда 5 болады. Яғни минус 1 минус 5 болады екен, минус 6. Балаларымда есепте А, Б, С, Д төрт бұрышы берілген. Мысалы, мындай А, Б, С, Д, Енді мына жақ А, В, С, Д болсын. Енді айтады, А, В қабырғасы X дейді. Ал В, С қабырғасы осыдан 2 сантиметрге ұзын дейді. Ал С-ді қабырғасы мына А-дан 3 есе қысқа дейді. Демек, X-ті бөлеміз 3-ке. Есе қысқа десе балалар бөлеміз. Есе ұзын десе көбейтер едік. Ал енді айтады, А-ды дейді, мынадан X бөлу 3-тен 2 сантиметрге ұзын дейді. Ары қарай келесі есепте айтады, біз теңдеуді құрастырдық қой, мәндерін жаздық. Енді айтады, осы төрт бұрыштың периметрі 12-ке тең болса дейді, осыны пайдаланып дейді, теңдеу құрастыр дейді. Яғни x қосуына бәрін қосамыз ғой, периметрдің бәрін қосу керек қой. Қосу x бөлінген 3, қосу x бөлінген 3, қосу 2 тең 12. Яғни бұл жерде балалар бізде не шығады? X-ға x-ті қоссақ 2x, 2x, мына жерде қосылған 4, қосылған 2x бөлінген 3 тең 12. Яғни мына жерде 4-ті мына жаққа өткіземіз. 2x қосу 2x бөлінген 3 тең 8. 2x болады. 3-тен көбейтсек. Мына жерде 6x-ға 2x-ті қоссақ 8x тең 24 болады екен. Енді демек бетет осыдан А-ны қабырғасының ұзындығын тап дейді. X тең 24-ті 8-ге бөлсек 3 болады екен. Шықты, Соңғы есеп, 6-шы есепте, міне біз көрдіңіз ғой, екеуі бірдей болып тұрған, осы ортақ көбейткішті жақша сыртынан шығарып жібереміз. Сонда бізде минус 2,3 минус 0,7 қалады. Екеуі қосылады да, минус 3 болады. Біз 1,25-ті көбейту керек минус 3-ке. Баған түрінде көбейтейік.
1,125-ті көбейтеміз 3-ке, яғни 5 3 15 бір ойда 6 7 3 минус 3,175. Енді мына жерде 0,4-ті бізге бірінші 1,5 0,4-ке бөлу керек. Мұндай жағдайда балалар біз бірінші 10-ға көбейтеміз, сонда 15 бөлу 4. Баған түрінде бөлетін болсақ 3-тен берейік, 12 азайтсақ 3, 0 береміз, өтір қоямыз. 7-ден берейік, 28 2 3,175. Баларшында бізде не шығып тұр? Мына жерде де 3,175 шығып тұр. Көбейту минус 5. Балаларына минус пен минус плюс болып кетеді де, мына екеуі қысқарып кетеді де, жауабы 5-тен 1 қалады.